менің клиенттерім, менің аудиторием вообще крутойсыздар ғой, сіздер бар ғой да. Вообще ризамын сіздерге. Сондықтан қаралымды көбейтіңіздер. Детский киім обзорды бүткіл басқа қалалардағы туысқандарыңызға таратыңыздар. Жаңадан сауда бастайтын келіншектер, абысындар, туған-туыстардан барлығына өздеріңіз самолетикті басып таратыңыздар. Олар да көрсін. Бүгінгі Түркиядан оптовый спортивкілердің бағаларын, көйлектер, жеке шалбарлар, кофточкалар деген сияқты қазір көрсететін боламын. Сондықтан кеттік бастаймыз. Детский киімге обзорды бастаймыз. Бұл Түркия Бурса қаласы. Бурса қаласында детский киімнің фабрикаларының барлық магазин табуға болады. Детский киімнің барлық фирмаларын осы жерден табуға болады. Ал обзорды бастаймыз. Құрметті менің оқырмандарым, бірінші фирма, бірінші таныстыратын сіздерге осенний курткалар және зимний курткалар, безрукавкалар. Бұл жердегі фирма өздері производить етеді, өздері шығарады. Енді мен сізге қазір обзорды бастан бастап, сапасын, бағаларын, жастарын барлығын анықтап айтып беретін боламын. Қыздар, на жерде бізде осенний ветровкалар, на жерде жастары 3 жастан бастап жоғары қарай барлық түрлері бар. Мысалы, ұл балаларға, қыз балаларға, және де кішкене қалындау күздік түрлері де бар. Сапасы өте жақсы, мен қанша рет жібердім, бағасы да өте ыңғайлы. Мысалы, қараңыздар, мынандай ветровка, я? Бұл ветровканың мынандай іші теплый, утепленный ішінде тыстары бар, ішіндегі. Енді бұның бағасын айтат кететін болсақ, $11, 5000 теңге кетеді. Сондықтан жастары 9-12 жас. Одан кейін мына жерде де қыздарға арналған плащевкалар, тренчтер. Мінекей, былтыр жіберген тренчтеріміз. Дәл осы жылы қайтадан осы модельдері тігілді. Енді мына жерде қыздарға, жаңа көрсеткен ветровкамның қыздарға арналған да түрлері бар. Міне, іші осындай теплый, ішінде астары бар. Мінекей, және де басқа мынандай да расцветкалары бар. Например, сіздер минимальный суммаға 100 000 теңгеге сіздер детский киім алатын болсаңыздар, бір ұлдарға, бір қыздарға, бір-бір сериядан сырт киімнен алсаңыздар болады. Енді мына жердегі 2022 жылы шыққан модельдер, және де мыналар бізде осенний курткалар. Қараңыздар, расцветкалары да өте әдемі, міне, бағалары да өте ыңғайлы, яғни 5000 теңге мен 8000 теңгенің аралығында. Мына жерде бізде безрукавкалар, мына безрукавканың өзінің ішін қараңыздар, мен жалпы өзіміздің балаларымыз болғандықтан да мен жаным ашып айтып отырмын, қараңыздар, мынаның ішінде мынандай утепленный хыбы ішіне болады, міне, қараңыздар, мынау хыбы, баланы терлетпейді, безрукавка обязательно керек, ертең күзде қатты күн салқын емес, қатты ыстық емес кезде безрукавка обязательно керек, және де мынандай безрукавкалар бар. $13-14 доллардан, $11, мінекей мынандай әдемі модный безрукавкалар де бар. Енді 2022-дегі шыққан ұнатқан моделім мынау, міне, қараңыздар. Қыздар, мынау курткіні қараңыздар, өте качествосы керемет, сырты мынандай куртка, я, мына беті. И ол мына бетін ауыстырып киюге болады, міне, мынаяқта тұр, екінші расцветкасы, розовый расцветкасы, бұл да двухсторонный, мынау да двухсторонный. Ценасы $14, және де бұның мынандай неше түрлі расцветкалары бар. Жалпы Жверсконның бүткіл киімдері ұнайды өзіме. Осы жақында историяға өзімнің балаларым осы Жверсконның курткаларын киген, и біз оны бір жарым жыл қолданғанымызға қандай болғанын барлығын сіздерге көрсетемін. Отзыв өте керемет, маған өзіме ұнайды, балаларыма кигіздіремін. Мына жерде ветровкалар, тренчтер қыздарға арналған, мінекей-мінекей расцветкалары. Одан кейін мына жерде де осындай ветровкалар бар. Детский киім алатын клиенттер осы заттарды араластырып алуға болады. Енді 2022 жылға арналған жаңа модель курткалар. Мінекей, простой, өте әдемі расцветкалар, такой вкусный-вкусный әдемі расцветкалары бар. Қараңыздар, міне, розовый, сары деген сияқты. Бұл курткалардың бағасы $13. Серияда 5 штук болады. Одан кейін мынандай қыста қатты суыққа дейін, прям суықты жібермейді, жып-жылы осындай осенний курткалар бар. Қараңыздар, мына қызыл расцветкасы менің қызымда бар, және мынау менің ұлымда бар. Өзім советую, мысалы, Зарадан, бізде Мангодан деген сияқты киімдер болады ғой, соның качествосымен бірдей бұның сапасы, айтып қояйын сіздерге.
өте ұнайды. Любой момент алды петін болып қаған кезде машинаға сал жеріп, 30 градуста рахат жуып аламыз. Тез кебеді жұқа синтифоны. Күзде киюге болады. Сериясында бұлар да 5 штуктан. Қыздар, мына курткалардың енді ценалары қызық. Сіздерге ценасын айта кетейін. 2-7 жас аралығы $11, 7-11 жас аралығы $12. Ұл балаларға да, қыз балаларға да ветровкалар көп. Мынау мысалы ұл балаларға арналған. Мына шетте де қыздарға, ұлдарға. Мысалы мынау вообще күшті качественный куртка. Мына ондай модель еш жерде жоқ, ешқандай маркада жоқ. Мынаны қайдан алдыңдар деп сұрайды. Бұны да менің ұлымда бар. Тоже бір күні историяға салып сіздерге көрсететін боламын. Ал біздің детский киім обзордағы екінші фирмаға келдік. Бұл жердегі фирманы біз ешқашан реклама жасап, мақтап, я болмаса бір қайта-қайта рекламаға салған емеспін. Өйткені бұл жердің товары өз-өзін сатып береді. Үсті бар, астүстімен бар, бәрін ішін видеозонықпен көрсетеді. Сондықтан минимальный сумманың ішінде бұл марканы да араластырып алсаңыздар болады. Бағасы 5200 теңге, айтып тұрмын ғой, бұны тек алатындар алады. Бұл жоғары сападағы жалғыз үстінің өзі 5200 теңге. Бірақ бұны өзіміздің алатын арнайы качественный заттар алатын клиенттеріміз алады. Бұл жерде киімдердің барлық күздік спортивкалар, два нитка, три нитка деген сияқты с начосом алда келеді. Қазір тек қана без начос осындай ұзын қолдар спортивкалерді обзордың ішіне кіргізіп қойын деп сіздерге бүгін түсіріп жатырмыз. Қыздар, мына жерде бір 4 жас арасы, 6-9 ай арасы, 9-12 ай арасы осындай кішкентай балаларға да неше түрлі түсіне киетін спортивкалардың түрлері бар. Бұларды спортивка не болмаса ветровка ретінде де кие береді. Мынандай әдемі-әдемі расцветкалары да бар мысалы. Мынандай қызыл, сары деген сияқты. Бұлардың да бағасы 3500 теңгеден, 4000 теңгеден бағалары, бірақ ең люксовый качествадағы киімдер. Перимасал деген өте керемет марка. Кофточкалары оңбайды, түйіршіктелмейді, сондай сапалы кофточкалар. Айтайын сіздерге, бұның 3 айлықтан бастап 16 жасқа дейінгі кофточкалары бар. И ұлдарға, и қыздарға. И айлылары қосылған сайын, мысалы 3-6 ай, 9-12 ай, 1-4 жас, 5-8 жас деген сияқты жастары қосылған сайын әр кофточкаға 450 теңге қосылып отырады. Анау колготкидағы сияқты ғой, әр колготкидің жасы өскен сайын 60 теңгеден қосылып отырады деп едім ғой. Сол сияқты кофточкада жасы үлкейген сайын материал да көбейеді ғой, сол үшін 450 теңгеден қосылады. Осыны обязательно түртіп айта кетуім керекпін. Енді мынау кішкентай кофточкалардың бағасы 1500 теңгеден, ал үлкен 13-16 жас, например, 3500 теңге. Ал 9-12 жас 3100 теңгеден. Одан кейін бұл жерде мынандай әдемі сначосым двойкалар бар. Одан кейін мынандай два нитка спортивкалар бар. Қыздар, одан кейін мына жерде де қыздарға үстеріне арналған спортивкалардың алды ашылатын замокпен көбінесе бұны садикке, сондай возрасттарға алады, мектептің 1-4 классқа дейін деген сияқты. Бұл жерде выбор көп, видеозонокпен асықпай өздеріңіз таңдап аласыздар. Базовый киімдерін, ең басты маңызды сатылатын киімдерін сіздерге көрсетіп шықтым. Детский киім обзор ұнап жатса, сіздерге детский аяқ киім көрсетемін. Яғни бәрін алдырғылары келетін клиенттерімізге, сатушыларымызға үйде отырып сататын магазині бар детский клиенттерім бізде өте көп. Сондықтан детский тоже аяқ киімдерге обзор жасамағаныма целый бір жыл болыпты. Сондықтан айтайын дегенім, Минижан маркасының зимний аяқ киімдерін көрсетейін деп тұрмын. Мына жерде кожаный аяқ киімі, ішінде утепленкасы бар, теплый зимний аяқ киімдер, ботинкілер для девочек, для мальчиков деген сияқты. Қыздар, енді қараңыздар, бұл жерде
сіздер минимальный сумма емес, бұл жерде сіз минимальны 5 түрлі аяқ киім алуыңыз керексіз. Бұл жерде бір аяқ киімнің түрінен 8 штук болады, әр түрлі размерлер болады. Енді бұл аяқ киімдерді ұшақпен емес, сіздер міндетті түрде автокамазбен алдырсаңыздар екен. Өйткені біз клиентке жаңағыда удобны жағын айтамыз, сондықтан автокамаз 20 күнде барады, автокамазбен алдырыңыздар. Күзге қысқа әдемі ботинкілерді алып сатсаңыздар болады. Мен бір ұялатын нәрсе бар. Осыдан бір жыл бұрын астыдағы посттарға қарасаңыздар, 9 сентябр күні 2021 жылы түсіріппін мен обзор. Яғни бір жыл бойы ешқандай реклама жасамай, біз детскийден объемнан бірінші орын алғанбыз. Мына жерде қараңыздар, спортивкілердің түр-түрімен бар. 9-12 жас, мінекей, алды жабық. Үсті барцовка, яғни үстінде жеке кие алады, астындағы триколарында жеке кие алады. Енді мен ценаларын айта кетейін. Бағалар 5900 теңгеден. Расцветкаларын өздеріңіз таңдап аласыздар, темный, ашық деген сияқты. Енді бір нәрсе көрсетейін. Бізде неге постоянный клиенттер бар? Біз повторный заказға жұмыс жасайтын себебіміз. Мынау бізде спортивка бар ғой. Осыны былай ішінен, тігістерінен, барлығын, качествосын қарайсыздар. Мінекей. Міне, бәрлігін сапасы, качестволары, мінекей. Одан кейінгі екінші нәрсе, мінекей, мынау трико бар ғой. Осы триконың белін сіздерге видеозвонокпен көрсетеміз. Міне, белі осындай кең болу керек. Мынау балаққа, мынау қол, аяқ сияқты, кәдімгі рахат кіріп шығу керек. Көрдіңіздер ғой? Качествосы осылай қарап көрсетеміз. Мінекей, қалталары, екі қалтасы. Яғни бір спортивка сапасы өзінің бағасына соответствовать ету керек. Мынау товар Қазақстанға сіздің қолыңызға барған кезде екесе, не болмаса бір жарым есе қойып саталатындай сапада болу үшін біз сол үшін жұмыс жасаймыз. Сол үшін бізге халық повторный заказ жасайды. Бір прямой эфир, бір детский киімнің обзоры қалай бір жылға жетіп тұр. Қалай біз бір жыл бойы реклама жасамаймыз? Неге? Өйткені барлығының сапасын айтып көрсетіп бергеннен кейін сарафанное радиомен өте көп клиенттерге бір-біріне хабар беріп, шүкір Аллаға рахмет айтамыз. Сондықтан мына жердегі товарларды да сіздерге қазір әрмен қарай жалғастырып көрсетемін. Қарап отырыңыздар. Біз барынша модный, необычный, сондай өзім киімдерді жақсы көрем. Сондықтан клиенттерге де соларды ұсынамын. Қараңыздар, мынау 2-5 жас арасына қыздарға спортивка. Өзі сондай модный, необычный, қараңыздар, повторны бір нәрсені көрсете бергеннен. И өзім мынандай сары расцветкаларды жақсы көрем мысалы. Қараңыздар міне. Міне, мынан замогы былай ашылады. Мынаның трикосын қараңыздар. Мә, мынау вообще әдемі екен. Мінекей, Деко маркасының спортивкасы, бағалары 4000 теңгеден. Яғни 4000 теңгенің спортивкасын Марал біз қанша теңгеден сатамыз? Сіздер 4000 теңгенің спортивкасын 9000 теңгеден сатсаңыздар, үй жол ақысы шығады, и өзіңіз бірге бір қойып үстіне сата аласыздар. Бұл серияда 4 штук болады. Одан кейін жаңада 2-5 жас аралығына двойкалар. Міне, қараңыздар. Міне, мысалы, мынау ашық түрін көрсетейін. Міне, мына жерде капюшоны бар. Міне, сүпсикімді. Оның астында мынадай әдемі трикосы бар. Мына жерде де көріп отқандарыңыздар, мынандай әдемі туникалар бар. Мынандай двойкалар бар. Осы детский киімнің выборларының барлығын интернет осы этажда өте жақсы ұстайды. Сондықтан видеозвонокпен асықпай көріп, сапасы жақсы ма, бағасы қандай, өзіңіз видеозвонокпен аласыздар. Ол үшін айна менеджерге жазыласыздар, ал бұрынғы клиенттер Исламға хабарласасыздар. Деко фирмасы жазда, мен білесіздер, бір шортик футболкаларды өзім барып бетіп историяда көрсеткен болатынмын. Сол мынау Деко фирмасыны күтігін. Сосын Марал осы жақсы екен шынмен деп, қаншама клиенттеріміз айтып атыр. Дәл сол Деко фирмасының күздік көйлектері. Қараңыздаршы, өте прям әдемі, енді мына қараңыздаршы. Расцветкалары міне, красный бар, сары бар, фиолетовый расцветкасы бар, прям
вкусный. Мынау кофточкасын өзі хыбышни, я сыртындағы сарафанчигімен бірге бағасы 119 лира. One минут. 3500 тенгеден. Енді қыздар, осы деко маркасын, платьясын обязательно минимальный сумман ішінде араластырып алыңыздар деп айтатын едім. Өйткені маған ұнайды. Қай қаладан магазин ашылса да, біз магазинге 4 миллион, 5 миллионға товар алған кезінде декодан әр түрлі жастан, әр түрлі узормен, дизайнмен біз платьялар өзіміз таңдап береміз. Енді мына платьяны мысалы қалай алмайсың 3,5 теңгеге? Қараңызшы міне, хыбышный платье. Астынан бір колготки киеді. Садикке кисенде, нулевой классқа кисенде, жалпы өзіңіздің қыздарыңызға бір штугын алып қалған 3 штугын сатып жіберсең де клиент өте риза болады. Мынаның прямо жұмсақтығы енді баланың денесіне өте керемет, мынау қыздың, кішкентай қыздардың денесіне. Одан кейін маған ұнайтын тағы да мына жерде платьялар бар. Міне, көрдіңіздер ма міне? Әдемі. Яғни марал неге бәрін сары цвет көрсетесін деп қалмаңыздар. Мына жерде мынандай фиолетовый расцветкалары бар, мынандай розовый расцветкалары бар. Яғни обзор дегеніміз осы. Яғни мен сіздерге нақты качествосын айтуым керекпін, ценасын айтуым керекпін, көрсетуім керекпін, қандай товарлар бар екен. Сондықтан жақсылап көріп алыңыздар. Өйткені енді тағы бір жылдан кейін обзор жасайтын болсам, ертең тағы да қанша адам күтіп отыр, иә, мысалы. Сондықтан көріп алыңыздар асықпай. Мынау платьяны қараңыздар, деконың и ішіндегі водолазкасы, лапша водолазка, өте әдемі, жұп-жұмсақ, сарафанчигімен, тоже сарафанчигінің өзінің ішінде мынандай теплый материалы бар, и теплый ішіндегі қапталынған, и мынау сыртындағы көйлегі де әдемі. Енді мынаның ішінен әртүрлі кофталар жағы араластырып киюге де болады. Енді мынандай безрукавкасымен де мынандай әдемі двоечкалар бар. Көбінесе мынандай садикке двойкалар өте жақсы өтеді. Яғни сіз өзіңізге алып отыруыңыз мүмкін, магазиніңізге алып отыруыңыз мүмкін, я болмаса үйде отырып сататын клиент болуыңыз мүмкін. Сол кезде обязательно осындай лосинасымен алыңыз. Мынау лосинасы хыбышни болады. Мынау көйлектің узорымен бірге бабочкасымен, платьясымен мынандай түрі бар. Және де осының расцветкалары бар. Мінекей мынандай расцветкасы бар. Өзі екі ақ расцветка қалған сияқты. Міне қараңыздар, жалпы көріп тұрсыздар ғой, деко маркасының мынандай болып толып тұрған жоқ, келген бойдан өтіп кетеді, качествосы өте жақсы. Қыздар, мынау велюровый осындай двоечка, қараңыздар, модный спортивка, сапасы өте жақсы. Қыздар, қараңыздар, шынан бағасы не бар 2700 теңге, 9 айдан 2 жас аралығында серияда 4 штук. Бұның әртүрлі мынадай серый расцветкасы бар, хаки расцветкасы бар, розовый расцветкасы бар. Одан кейін мынау двойка бар, тоже лосинасымен. Кейбір клиенттеріміз сұрайды, үсті ашық болмасын, үсті темный расцветка болсын. Яғни бір нәрсе там кеткенде де күнде жуа бермейтін қылып деген сияқты. Бағасы небәрі 3000 теңге, смело 9000, 8000 теңгеден сатуға болады. Енді өзім осындай лапша деп айтады ғой, осындай кофточка болсын, лосина болсын, двойка болсын, осындай майка трусы болсын, өте көп рекламалайын білесіздер ма? Өйткені мынау өте баланың денесіне ыңғайлы. Бір кигізсең қайтадан шешкін келмейді, жуып тек осыны кигізе бергін келеді. Прям сондай киім осы маған қатты ұнайды. Сондықтан лапша деко маркасын обязательно сіздерге ұсынамын, осында араластырып алсаңыздар болады. Қыздар, мынау двойка маған қатты ұнап тұр. Прям камераға жақындатып көрсетейінші, я сапасын міне қараңыздар. Мынау платья, я үсті. Одан кейіннан астындағы лосинасы да хыбышни. И осы мына жерінде ойыншығы бар, игрушкасы бар. Қазір осындай двойка мода. Енді қараңыздар, бұның моделі де өзінің качествосы да өзіне сатып еді. Сөйтіп бағасы 3500 теңге, я. Одан кейін мына жерде де мынандай спортивка. Мінекей қараңыздар, двойка спортивка, и бұның мынандай модный трикосы бар. Однотонный, гүлмүлі жоқ, көбелегі гүлі жоқ деген сияқты сұрайтындарға однотонный спортивкалер міне. И садикке можна киюге. Одан кейін көрсетейін деп тұрғаным мынау кішкентай қыздарға арналған 9-12 ай арасы. Серияда 4 штук. Мына жердегі қыздардың модельдерінің барлығы бірінен бірі өткен. Деко
комикс деген маркалар жалпы өте жақсы. Каз комиксті алда обзордың арасында көретін боласыздар. Мынау тройка, кофточкасымен, спортивкасымен, трикосымен. Бұл жерде бұл бір 4-5 ақ серия қалған, может басқасы келетін шығар. Бұл енді аз қалған. Ең алғашқы заказ жасағандар осыдан алып қалады. Одан кейін детский киімдерден ұл балаларға двойкалар мына жерде. Мінекі, мынандай расцветка, мынандай серый расцветка. Міне, мен қазір көрсетемін. Міне, мынау спортивка, иә? Өте әдемі. Міне, үсті замокпен, асты мындай. Белі рахат-рахат киіледі. Мына жерінің барлығы міне, аяқ сиятындай болады, міне, качествосы өте әдемі. Сондықтан Декомаркасының ұл балаларға арналған 2-5 жас аралығында, 12-14 ай, 24 ай аралығына арналған ұл балаларға киімдер осақ, қалған барлығы қыздарға арналған. Ал мынау артында тұрған платьялар, әдемі-әдемі сарафандармен, платьюшка киімдер, міне, кемінадай красный сарафанмен. Міне, қараңыздар, әдемі-әдемі, былай көрсете аламын. Челек бейби маркасынікі. Міне, минималды сумма 100 000 теңгеге. Детский киімнің әр қайсын араластырып алсаңыздар болады. Жалпы 100 000 теңгеге сіздер бір 9-8 серия киім аласыздар. Кәдімгіде Қазақстаннан 2 есе арзан. Және де бізге ғана хабарласыңыздар, біз тек қана фирмалардан, фабрикалардың өзінен ең төменгі бағада алып береміз. Услугамыз 10%, өйткені сіз бір магазиннен бөлек араластырып алуыңыз мүмкін. Сондықтан қызмет ақы детский киімде скидка болмайды, тек қана 10%. Енді ұл балаларға обзорға келдік. Мына жерде мен мынандай двойка көрдім да, қатты ұнатып қалдым. Мә, мына модысы әдемі екен деп, өзім модный заттар жақсы көремін да. Бірақ ішінде жұқа начосы бар екен. И бағасын есептесем 2200 теңге. Мынау деген 2200 теңгеге вообще қыздар енді керемет деп ойлаймын качествосы. Мына трикосы қандай әдемі, модный. Мінекей 2-5 жас аралығы, и расцветкалары да бар. Міне, мынау ұлдардың расцветкалары көк, қоңыр деген сияқты. Мінекей, ал мынау қыздарға арналған түрлері. Вообще тройкаларының өзінің бағасы 5000 теңге, 6000 теңге, 7000, 8000 теңгеден мына жерде тройкалар. Ол жерде кофточка бар, джинсовый шалвар бар, джинсовкалары бар. Ал мына жерде үлкен ұл балаларға арналған спортивкалар бар. Міне, қыздар, бірақ бұл 13-16 жас. Үлкен жасын көрсетіп жатырмын. Цена 218 лира, 6000, 7000 теңгеден спортивкалар. 13-16 жас, үлкен. Енді мынандай да міне алды жабық, мынандай триколары бар. Қараңыздар, қазір көрсетемін. Вот, міне. Мен обязательно бойына қараймын. 13-16 жас деген, яғни менімен бірдей болып тұр. Мынаның белі бәрі күшті качествосы. И мінекей, қол рахат кіріп шыға алу керек. Осының барлығына қараймын. Яғни размерна размер жүру керек. Мынау да тоже для мальчиков, бірақ мынада березовый расцветкалары бар. Қыздар, айта кететін нәрсе, мына жақта өте выбор көп. Барлығын видеозвонокпен өзіңіз таңдай аласыздар. Керек модельдердің обзорларының ішінен скриншот жасап алыңыздар. Одан кейін мына жақта тағы да әдемі двойкалар бар. Например, мынандай мультяшный киімдер де бар. Міне, спайдермен кофточкалар. Пачкада 6 штук болады. И мынандай да әртүрлі кофточкалар болады. Бұлардың бағасы 1500 теңгеден. Міне, 2000 теңгеден бағалары. Бұлар шапкалармен бірге. Одан кейін мынау осенний тройка, иә? Бұның шалбары начоспен, мінекей, и кофточкасы бар. Мынаяқта сыртында курткасымен, осенний курткасымен, серый расцветкасы бар. Мынандай бежевый расцветкасы бар, мынау более әдемі модный көрінеді. Одан кейін мына жақта да тройкасымен осындай киімдер бар. Тройкалардың бағаларын айта кетейін сіздерге. Бағалары 150 лира, 4500 теңгеден тройкалардың бағасы. Мінекей әртүрлі расцветкалары бар. Мысалы, мынау школьный спортивкеге мынау жүреді. Міне, қараңыз. Мынау бізде сыртынан киетін спортивкасы, иә? Бізде осындай однотонный спортивкалерді кигізеді. Міне, мынау трико жеке кисең де болады. Өзінің спортивкамен набор қып кисең де болады. Қалтасы замогымен бар. Міне, балақтары барлығы размерна размер жүреді. Бұның жасы 7-10 жас аралығы. Міне, ең үлкені 10 жастың трикосын көрсетейін. Міне, мынау 7 жастыкі. Менің балам 7-де. Мынау менің балама размерна размер жүреді. Енді мынау
10 жас, міне, 10 жастың баланың трикосы, міне. Көрдіңіздер ма? Одан кейін мына жақта да бар міне. Сары түрлері бар, серый бар, хаки түрі бар. Мысалы, мынау спортивка, міне, мынау бордовый түрі де бар. И мынау спортивка де өте модный. Қараңыздаршы. Мынау, міне. Әдемі мынандай борцовка, иә? И мынандай артында жазуы бар. Міне. И мынандай әдемі трикосы бар. Қараңыздар. Міне. Өте әдемі. 7-10 жас аралығы. 7-10 жас аралығының барлығын ашып көрсете берсем, мына жерде выбор өте көп, бірақ ең модный сондай хаки расцветка, әдемі зелёный расцветка, иә? Одан кейін мында чёрный расцветка бар. Так, біреуінің бағасын айта кетейін, сол кезде сіздерге анық болады. Біреуінің бағасы 175 лира. Ол кезде сіздер алып атқан кезде курс қанша болатынын білмеймін, бірақ дәл қазіргі курспен мынау спортивканың бағасы 5200 теңге. Бішкектің спортивкілері Қазақстанда 9000, 10000 теңгеде сатылады. Осыдан 2 жыл бұрын мен сыйлыққа алуға Қызылордада бір дүкенге кірген кезде 9000 теңге деп тұрды. 9 жасар спортивка. Енді мына жерде турецкий 5200 теңгеден спортивка Қазақстанда явно 15000 теңгеге сатылады. Бішкекте Made in Turkey деп әдемлеп этикетке жабыстырып 9000 теңгеден сатып тұр, значит, оның бағасы кетеді 3000-4000 теңге шығар. Ал турецкий оригинал спортивкілер 5200 теңгеден Қазақстанда бұл 15000-16000 теңге тұрады. Это реальный әңгіме, қыздар. Яғни точно, нақты ақпарат. Сіз қаншадан аласыз, сіз қаншадан сатасыз, соны бірден айтып беріп отырмын сіздерге. Детский киім минимальный сумма 100000 теңге. Жазылыңыздар. Бізде, қыздар, шалбарлардың этажы бөлек болады. Яғни, қыздарға, ұлдарға өздеріңіз арнайы, мысалы, бір пакет шалбар болады. Оның ішінде 6 штук, не болмаса 8 штук болу мүмкін. Бұл жерде школьный черный расцветкалар, темный синий расцветкалар, не болмаса джинсовый шалбарларды. Яғни, обязательно двойка емес, шалбарлардың жеке өзін алуға болады. Енді мен сіздерге қазір бір мынандай килотты көрсетем. Мынау килотылар жақсы өтіп жатыр бізде кожаный. Мысалы, қыдырғанда кофточкалармен киюге деген сияқты. Размер мына жерде мен көріп тұрғаным қазір 5-8 жас арасы. Қыздарға арналған шалбарлар. Одан кейін осындай шалбарлар өте көп. Мен жаңа ұстаған шалбарым өзіме қатты ұнады. Мысалы, мынау пасаткісі. Пасаткісі осындай үлкен, и мынандай килоты балахон тұратын шалбарлар. Я қазір ешкім баяғыдай тырысып тұратын шалбарлар алмайды ғой. Сондықтан мынандай шалбарлар осы видеозанокпен таңдай аласыздар. Сәлем алейкем. Сәлем, қош келдің. Қош болдық, насылсыз абе? Вау! Мен бар ғой да, өзімнің жақсы көретін детский магазиніме келдім. Осы жерден бір жыл бұрын прямой эфир жасағанмын. Қараңыздаршы, мен деген нау киімдердің барлығын прям қатты жақсы көремін ғой. Жаңа деко марка деп айттым ғой, я деконың товарларынан кейін тағы да менде керемет марка бар, комикс. Комикс деген марка. Яғни киімдері де модный, шалбарлары да бәрі дизайн жағынан да, качество жағынан да, баға жағынан да комикс маркасының уже 2 ниткалары бітіп жатыр. Енді сначосымдар келіп жатыр. Сондықтан мына жерде аз ғана выбор бар. Ең бірінші жазылған клиенттер ала алады. Міне, мына жерде ғана қалған. Қараңыздар, субтикімді түрлері, качествосы да өте күшті. Міне, качествосын былай көрсетейін. Міне, қараңыздар, міне. Көрдіңіздер ма? Качествосын. Вот. Міне, мынаның іші. Қатты детский киімнің сапасына мән беру керек деп ойлаймын. Оптым жіберіп атқандықтан, әйтеуір ақшасын алсам болды, пайдасын көрсем болды емес. Міне, мынаның барлығының сапасына қараймын міне. Еш жерден ылық-былық жіп шығып тұрған жоқ міне. Көрдіңіздер ма? Айтып қоямын ғой жаңа. Қараш, ана жердегі күшті киімдерді біздің Қазақстандағы мамалар алады деп. Өйткені модный киім двойкалар ана жерде тұр. Может, бара алам қазір? Келдім.
Қараңыздар міне, мынау үсті мынандай расцветка, я? Міне. И оның астындағы трикосы. Прям әдемі, да? Осындай мен өзім жақсы көрем. Ана түсті де, андай да жақсы көрем. И міне, мынау түстер. Мынау қыздарға арналған түстері. Міне. Качествосы күшті. Серияда 4 штук. Одан кейін мында да бар тұр. Міне, міне, көрдіңіздер ме? Ана үстіндегілердің барлығы әдемі. 4 модель тұр ғой. 4-теуі де әдемі. Мысалы, бағасы 3700 теңгеден, я, Қазақстанда 7000-8000, я, болмаса, қалаңызға қарай, өзіңіз 9000 теңгеден сатсаңыздар да болады. Мысалы, ауылдық жерлерде болатын болса, мысалы, бірге бір қойып сатасыз, яғни 7500 теңгеден сатсаңыз да болады. Ал егерде сіз, мысалы, Астанада, не болмаса бір жағы, үлкен қалаларда сататын болсаңыздар, яғни ортамыңызға байланысты баға қоясыз қой. Мысалы, бірге бір қосуға болады. 3700 теңге болатын болса, 7500 теңге деген сияқты. Ал егер де бірге бір жарым қоятын болсаңыз, 8500 теңге, 9000 теңгеден смело сатуға болады. Өйткені еш нәрсе болмайды. Бояуы ақпайды, созылып кетпейді. Я болмаса бір түйіршіктеліп, тозып, бірден өңі шығып кетпейді. Сапасы жақсы болғандықтан мен сіздерге советовать етіп жатырмын. Еще модельдері де өте әдемі модельдер. Мында Юмуржак деген марка бар. Юмуржак деген марка бар. Бұның мынандай жаңа капюшонмен бар, капюшонсыз түрлері де бар. 8-14 жас екен. Мына жерге келіп, мен прям ана өлең есіме түсіп тұр. Наверное, это мой рай дегенше. Марал компаниясының клиенттері сіздерде айлық, яғни 9 ай, 6 ай, 2 жасқа дейінгі балаларға Неджикс фирмасының киімдерін көрсетейін деп тұрмын, детский киімдерін. Прям енді өте әдемі. Қараңыздаршы мұны. Мынаның бағасы 3400 теңге. Мынаны Қазақстанда 10-12000 теңгесіз ала алмайсың. Міне, қараңыздаршы, арзан, әдемі, міне, күздікше. Мынау сыртында спортивкасы бар, ішінде қолы ұзын кофточкасы бар. Одан кейін хыбышный шалбары бар. Тройканың бағасы 3400 теңге. И то мен арзан, жібі шығып кеткен бір дешевый, синтетика араласқан киім көрсетіп атқан жоқпын. Барлығы модный-модный киімдер. Және мынандай әдемі модельдерді араластырып, минимальный сумма 100000 теңгеге Марал компаниясынан Исламға хабарласып, видеозвонокпен таңдай аласыздар. Қыздар, бұл керемет мүмкіндік. Осы 14-15-20 минуттық обзорымыздың ішіндегі барлық видеоларды жақсылап қарап шығып, алсаңыздар болады. Осы детский киіммен бизнес бастаған клиенттеріміз бар. Осы бизнесті детский киіммен бастап магазин ашатқан клиенттеріміз бар. Сондықтан ол мүмкін келесі сіз боларсыз. Сондықтан баршамызға, сізге, бізге, бәрімізге сәттілік, Алла берекесін берсін. Сондықтан бізге хабарласыңыздар. Детский киім әлемі, детский киім фабрикаларынан прямой сіздерге отправка жасап береміз. Қош сау болыңыздар, айнаға хабарласып тіркеліңіздер.